Сәлем, достар, менің есім Қайырбек, мен химия пәні мұғалімін. Бүгінгі біздің тақырымыз ертінділер. Ертінділерді біз өте жақсы білеміз, тұрмыста өте көп қолданамыз, кездесеміз, жұмыс жасаймыз. Мысалыға, судағы тұздың ертіндісі, судағы қанттың немесе спирттің ертіндісі, бұның барлығы ертінділерге мысал болып табылады. Жалпы ертінділер үш түрлі фазада кездесуі мүмкін. Қатты, сұйық және газ. Бүгінгі біздің талқыланатын ертіндіміздің түрі бұл сұйық фазадағы ертінді. Яғни біз қатты мен газды бүгін қарастырмаймыз. Бүгін сұйық ертінділермен жұмыс жасаймыз. Ертінді бұл еріген зат және еріткіштен тұратын біртекті жүйе. Біртекті дегеніміз не? Мысалыға, біз қантты суда еріткен кезде, судың ішіндегі қанттың кристалдары еріп, түйіршіктер көрінбейді. Яғни біртекті жүйеге айналады. Егер де біз судың ішіне тас салсақ, оны біз біртекті жүйе деп айта аламыз ба? Жоқ, әрине. Себебі судың ішіндегі тастың түйіршіктері көрініп, ол әр тектілігі байқалады. Сондықтан ол ертіндіге жатпайды. Ал суға біз спиртті ертуіміз мүмкін, сірке қышқылын ертуіміз мүмкін, тағы да басқа сұйықтықтарды ертіп, біртекті жүйе алған кезде оны біз ертінді деп атайды екенбіз. Жалпы осы ертінділерді анықтайтын бір шама болады. Бұны біз ерігіштік деп айтамыз. Ерігіштік. Яғни қаншалықты заттың суда ерігенін анықтайтын шама. Ол белгілі бір температурада 100 грамм суда заттың максималды еритін массасы. Мысалыға, біз бір стакан суға, 100 миллилитр деп айтық, кішкентай бір стакан суға қанша қасық қантты ерте аламыз. Яғни белгілі бір кезеңге жеткен кезде стакан судың ішіне қант ерімей жатады. Осы ерімеу, яғни шамасын мөлшері, ол ерігіштік анықтайды. Кейбір заттар өте жақсы суда ериді, кейбір заттар орташа ериді, кейбір заттар мүлдем ерімейді. Алайда мүлдем ерімейтін дегеніміз бұл 100% емес, өте аз мөлшерде еритін заттарды біз ерімейтін деп атаймыз. Мысалыға, мына шынын айтатын болсақ, әйнекті алатын болсақ, әйнек суда ери ме? Біріншіден қарағанда ерімейтін сияқты. Алайда бірнеше ай бойы әйнекті судың ішінде, яғни әйнектің ішіндегі суды қайната берсек, ыдыспен бірге ол әйнектің массасының азайғанын біз байқаймыз. Яғни әйнектің кейбір бөлшектері суға еріп жатыр. Яғни кейбір өте бізге бірінші рет қарағанда ерімейтін заттардың да өте аз мөлшерде еритін қасиеті бар. Ертінділердің жалпы бізге, табиғатқа, адамзатқа маңызы өте зор. Мысалға, тамақтың қабылдануы ол ерігіштікке байланысты. Біз судың ішінде тамақ дайындаған кезде әртүрлі заттарды, тұзды, қантты, тағы да басқа нәрселерді ертіп, сосын барып ағзаға оны қабылдаймыз. Яғни тұздың, қанттың бізге ағзаға пайдасы өте зор. Сондықтан оны біз жасушаларға дейін апару үшін оны ертіп апару керек. Яғни солай тасымалданады. Ол түйір зат ретінде ол тасымалданбаушы еді. Еріген кезде ол қан тамырлары арқылы, басқа да жолдар арқылы ол баратын жасушаларға дейін жетеді. Сонымен қатар, мысалыға біз медицинада көптеген ертінділерді қолданамыз. Дәрі-дәрмектер, олар осындай ыдыстардың ішінде еріген күйде, мысалға судың ішінде еруі мүмкін, спиртте еруі мүмкін, тағы да басқа органикалық қосылыстардың ішінде еріп, біз оны сол ертінді ретінде қолданады екенбіз. Жалпы ерігіштік, бір заттың ерігіштігі температураға тәуелді.
қазір біз сіздермен бірнеше заттардың, қат заттардың температураға байланысты еруін қараймыз. Екі бір қосылысты алайық, натрий хлорид және калий нитраты. Егер де мында кесте сатын болсақ, бұл ерігішті кестесі, мынау бізде температура, Цельсий, градус Цельсий мен. Мынау бізде ерігіштік граммен есептеледі. Ерігіштік граммен. Яғни 100 грамм судағы қанша грамм заттың еритіні. Мында 0 деп бастасақ, мынау 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Мысалыға, натрий хлоридінің ерігіштігі қалай өзгереді? Натрий хлориді, мынау температура. 10, 20, 30, 40, 50, 60, осылайына кетеді. Натрий хлоридінің ерігіштігі шамамен 30 градустан басталады, 30 граммнан басталады. Температура көтерілген сайын оның ерігіштігі де артады, бірақ аз мөлшерде. Яғни шамамен орташа есеппен натрий хлориді, яғни аз тұзы бізде. 100 грамм суда 30-40 грамм натрий хлориді ериді. Қалып жағдайды. Төменгі температурада натрий хлоридінің ерігіштігі кішкене төмен дейді екен. Калий нитратын алатын болсақ, онда басқаша. Калий нитраты шамамен осылай өзгереді. Яғни, төменгі температурада өте аз мөлшерде калий нитраты ериді, 10 грамм. Температура артқан сайын, қараңыздар, өте жоғары ерігіштігі артып жатыр. Мысалыға, 50 градуста бұл 50 граммға дейін артып кетті. Яғни, калий нитратының ерігіштігі температура қатты тәуелді болып тұр. Жалпы айтқанда, қатты заттар, калий нитраты да қатысады, натрий хлоридті қатысады, барий сульфаты да қатысады. Олардың ерігіштігі қатты заттардың температура артқан кезде көбінесе артады. Қатты зат ерігіштігі температурамен артады. Ал газды заттардың ерігіштігі, мысалыға біз газды заттарға алатын болсақ, оттек, көміртек диоксиді, азот деген сияқты молекуларды алатын болсақ, бұлар газдар. Газ заттар суда ерей ме? Әрине ерей. Оттек суда ерей, көміртек диоксиді де ерей, азот та ерей. Бірақ олардың ерігіштігі өте төмен. Ал температураны көтерген кезде олардың ерігіштігі қалай өзгереді? Қалай жетеді өлді? Газдар ерігіштігі температура артқан кезде температурамен төмендейді. Яғни керісінше эффект болып жатыр. Сонда қатты заттар не себепті температура жоғарылаған кезде ерігіштігі артып жатыр, неге газдардың ерігіштігі төмендейді? Оны былай түсіндіреміз. Қатты заттар бізде белгілі бір қатты кристалдық тордың яғни байланыстары нәтижесінде түзіледі. Бұларда иондық кристалл торы бар, және белгілі бір тартылыс күші бар. Және олар өте жоғары реттілікпен басында орналасады. Қатты зат дегенде. Одан кейін суға салған кезде олардың арасындағы иондық байланыс үзіле бастайды. Оның орнына су молекулалары олармен байланыса бастайды, иондармен. Нәтижесінде температураны арттырған кезде бізде не өседі? Жүйенің кинетикалық энергиясы артады. Кинетикалық энергиясы артқан кезде бөлшектер қаттырақ қозғала бастайды. Яғни қаттырақ қозғалған сайын арасындағы реттілікпен орналасқан кристалдық тордың бұзылуы да артады. Соның нәтижесінде қатты заттардың ерігіштігі температура артқан сайын кинетикалық энергия артып, олар тезірек бұзылады. Ал газ молекуларына келетін болсақ, газ молекулалары о бастан кристалдық тор жоқ. Сондықтан олар бос молекула ретінде кездеседі. Суда белгілі бір мөлшерде еріген кезде олар белгілі бір жылдамдықпен кинетикамен қозғалады. Сол судың ішінде. Себебі олар газ молекуласы. Температура артқан кезде олардың кинетикасы одан самайын артып, қозғалысы көбейіп, бұл жерде ешқандай кристалдық тордың бұзылуы жоқ. Қозғалысы көбейгендіктен ол сол жүйеден шығуға ұмтылады. Яғни қай жүйе? Суда еріген жүйеден. Суда еріген жүйеден шыққан кезде не қылып кетеді? Ол судан шығып буланып кетеді. Нәтижесінде судың құрамында қалған газ молекулалары азаяды, яғни концентрация төмендейді екен. Сонда газ молекулалары температура артқан кезде
оның ергіштігі төмендейді, себебі оның кинетикасы артып, ол буланып кетеді. Ал қат заттардың температура артқан кезде көбінесе ергіштік артады, себебі кинетика артқан кезде кристалдық торлар бұзылып, оның сумен әсерлесуі артады екен. Және тағы да бір қосатын жай, егер де берілген температурада, мысалға, 50 градус бердік қосылысқа, берілген температурада ары қарай еритін заттың массасы артпайтын болса, яғни ары қарай ерімейтін болса, мысалы калий нитратының 50 градус температурада ерігіштігі, мысалға 45 грамм деген, ол оның максималды еру массасы, яғни осы нүктеде калий нитратының ерінісі қаныққан ерінді кейін алды. Яғни ары қарай осы 50 градуста калий нитратының сіз қатты тұздарын салатын болсаңыз, ол ерімейді. Себебі ол қаныққан нүктеге жетті. Ал артық, мысалға 45 грамм калий нитратын алып, 100 грамм су қоссаңыз, 50 градуста ол ериді. Алайда 50 градуста 70 грамм калий нитратын алып, 100 грамм суда ерітсеңіз, онда 25 граммы ерімей қалады екен. Себебі ерітінде өзінің қаныққан нүктесіне жетті. Ал егерде калий нитратының ерігіштігі 50 градуста 45 грамм болатын болса, 50 градуста 10 грамм калий нитратын ғана 100 грамм суда ерітсек, ол қандай ерітінді болады? Қанықпаған ерітінді. Яғни әрі қарай оны қатты тұздарын, қатты кристалдарын салып, белгілі бір массаға дейін қанықтыруға болады екен. Сонымен оқушылар, бүгін біз ерітінділерді қарастырдық. Оның ішінде сұйық фазадағы ерітінділер, мысалыға су мен қан деген сияқты, тұз немесе спирт, ол ертінділердің біздің тұрмыста қолданысы өте кең таралған, сондықтан олар өте бізге маңызды. Жалпы ергіштіктің температура тәуелділігін қарастырдық. Қат заттар температура артқан сайын ергіштік артады, газ молекулалары төмендейді екен. Осымен бүгінгі тақырыбымыз аяқталды. Сұрақтарыңыз болса, видеоның астына жазыңыздар, мен міндетті түрде жауап беремін. Сау болыңыздар.